Армысыздар, тікелей эфирде жаңалықтар уақыты сіздермен бірге Мақпал Асубайқызы. Алматыны өркендету және жергілікті халықтың тұрмыс сапасын жақсарту менің айрықша назарымда. Алматыға арнайы барып, тұрғындарды әз Наурыз мерекесімен құттықтаған Қасым Жомарт Тоқаев осылай деді. Президент алаңға жиналған алматылықтар алдында сөз сөйлеп, қаңтар оқиғасы кезінде қауіпке төтеп беріп, ерлік танытқан тұрғындарға ризашылығын білдірді. Сондай-ақ президент алматылықтарды жақында жариялаған жолдауына қолдау білдіріп, онда айтылған реформаларды, яғни жаңа Қазақстанды бірге құруға шақырды. Құрметті ағайын, ең алдымен баршаңызды әз Наурыз осы қасиетті күнмен шын жүректен баршаңызды құттықтаймын. Бұл ежелден жақсылық пен жасампаздықты дәріптейтін ұлық мереке күн мен түн теңеліп, күллі табиғат қайта жаңаратын әз Наурызды қарсы алуға бабаларымыз ерекше мән берген. Жыл басын ұлыстың ұлы күні деп ардақтаған әз Наурыз береке бірліктің, шынайы жанашырлықтың және өзара қамқорлықтың мейрамы. Мен бүгін ұлыс күнін өздеріңізбен бірге қарсы алу үшін Алматыға арнайы келіп отырын. Алматы тәуелсіздігіміздің алтын бесігі. Халқымызға қайта оралған ұлыс тойын мерекелеу осы қастерлі мекенінен басталды. Алматы қазақ елінің рухани, мәдени және іскерлік орталығы. Зиялы қауымның өнер, білім, ғылым, бизнес саласының өкілдері осында шоғырланған. Кешегі қаңтар оқиғалары кезінде алматылықтар зор қауіп-қатерге төтеп берді. Сын сағатта қала тұрғындары нағыз отаншылдықтың үлгісін көрсетті. Біз ауызбіршіліктің арқасында мемлекетімізді сақтап қалдық. Мүмкіндігі шектеулі жандарға мемлекет әрдайым қолдау көрсетеді. Бұл бағытта қазір ауқымды жұмыс атқарылып жатыр. Елордадағы әлеуметтік шеберхана мен әлеуметтік қызмет көрсету орталығына барған сенат төрағасы осылай деді. Мәулен Әшімбаев жиналғандарды ұлыстың ұлы күнімен құттықтады. Айта кетейік, мұнда мүгедектігі бар адамдар, балалар үйінің түлектері және жалғыз басты аналар жұмыс істейді. Шеберханада ағаш және тігін цехтары, полиграфия және безендіру студиясы ашылды. Ағаштан жасалынатын дүниелерге қазірдің өзінде сұраныс жоғары. Қазір әлеуметтік шеберханада 60-қа жуық адам жұмыс істейді, олардың 95%-ы әлеуметтік санатқа жатады. Айта кету керек, биыл әлеуметтік кәсіпкерлік туралы заң күшіне енген еді. Онда әлеуметтік осал топтағы жандарға жұмыс ұсынған кәсіпкерлерге бірқатар жеңілдіктер қарастырылған. Последний год мы взяли фокус на развитие регионов. Былтырдан бастап біз өңірлерді дамытуға ден қойдық. Балаларға арналған өнімдер шығару үшін филиалдар аштық. Балалардың ойлауға білетін, моторикасын дамытуға мүмкіндік беретін экоөнімдер шығарылады. Айта кетерлігі, биыл әлеуметтік кәсіпкерлік туралы заң күшіне енді. Соның арқасында біз қазір бағытымызды айқындап алдық. Сенат төрағасының қолдауын ерекше атағым келеді. Әлеуметтік кәсіпкерлердің жанайқайын тыңдай білді. Сондай-ақ сенат спикері елордалық Шарапат әлеуметтік қызмет көрсету орталығында болды. Ол мұндағы қарттарды арнайы құттықтап, игі тілегін жеткізді. Қазыналы қарияларға Наурыз мейрамы қарсаңында мерекелік концерт ұйымдастырылды. Жаңалықтарымызды жалғастырамыз. Елдегі кәсіпкерлер импортталатын тауарларға қатысты мемлекеттік тілдегі қосымшаларды бекіту жөніндегі заңнама талаптарын уақытша алып тастауды сұрайды. Оның орнына әзірге барлық қажетті ақпарат қамтылған тауарлық QR кодтарды пайдалану ұсынылды. Осы арқылы бизнес шығындарын біршама азайтуға болады. Бұл мәселе дағдарысқа қарсы шаралар жөніндегі жедел штабтың кезекті отырысында талқыланды. Премьер-министр Әлихан Смайылов отандық бизнес өкілдерінің бастамасын қолдап, президент жарлығының жобасын дайындауды тапсырды. Құжат осы аптаның соңына дейін мемлекет басшысының қарауына енгізілуі керек. Еске салайын, жедел штабтың келесі отырысы 24 наурызда өтеді.
Петропавл қаласындағы жылу электр орталығында болған апатқа байланысты жұмыс комиссиясы құрылды. Оның құрамына әкімдіктің, төтенше жағдайлар министрлігінің және басқа да құзырлы ведомстволардың қызметкерлері, сондай-ақ аталған саланың жобалаушылары мен мамандары енген. Бұл туралы президенттің баспасөз хатшысы Берік Уәли өзінің Facebook парақшасында жазды. Бүгін президент Қасым-Жомарт Тоқаев өңір басшысы Құмар Ақсақаловтың апат салдарын жою туралы есебін тыңдады. Апаттан тұрғын үйлер мен қызметтік мекемелер жылусыз қалған болатын. Президент облыс орталығы мен басқа да елмекендердің тұрғындарын тез арада жылумен қамтамасыз етуді тапсырды. Петропавлдағы жылу электр орталығындағы апат ауаның ластануына әсер еткен жоқ. Бұл туралы экология, геология және табиғи ресурстар министрлігі мәлімдеді. Ақпаратқа қарағанда облыстағы экология департаментінің мамандары оқиға орнына барып, кәсіпорынның санитарлық қорғау аймағының шекарасында ауаны тексерген. Сондай-ақ Қазгидрометтің бақылауында бекеттерінде де ауаның ластануы нормадан асып кеткен жағдай анықталған жоқ. Мониторингтік бақылау жұмыстары жалғасады. Шымкентте Наурыз мерекесіне орай мейрамханалар жәрмеңкесі басталды. Жергілікті аспаздар 6 түрлі тағам әзірлеп ерекше мәзір анықтау үшін сайысқа түсіп жатыр. Олар ас дайындау технологиясында келушілер назарына ұсынды. Аймақтағы әріптесім Нұрсұлтан Мұхамеджан мерекелік шараға қатысып қайтты. Шымкенттің бас аспаздары Әл-Фараби алаңына жиналды. Олар сұранысқа ие жұртты тамсандырған тағам түрлерін әзірлеп сайысқа түспек. Қазан ошағын сайлап, дәмдеуіштерін дайындап отырғандар тағамның жасау технологиясымен де бөліспек. Бас аяғы 45 аспаз гастрономиялық фестивальде белгілі мейрамханалардың атынан жарыс жолына түсіп жатыр. Олар үздіктердің қатарынан көріну үшін тағамның шығу тарихы мен оның мәдениетін танып білу керек. Ал мейрамхана өкілдері арнайы сұрақ дайындап келіпті. Толық әрі нақты жауап берген тұрғындарға тегін тамақтану сертификаттарын табыс етеді. Құрметті көрермен, мен қазір Қайрат есімді аспаздың жанында тұрмын. Себебі ол өзге палаудан ерекше Шымкент палауын әзірлеп жатыр. Бұл палаудың ерекшелігі, біз бұл жерде жілік майын қосып істейміз, және күнжіт майын қосамыз, пісте май қосамыз. Яғни майдың ерекшелігі бар бұл жерде. Және бұл майдың ерекшелігі сәбізі мен күріші араласпай піседі. Лазер күріштен жасалынады. Сәбізі мен күріші араласпаған соң адам өз қалауымен оны араластырып, өз ерекше дәміне қарай жеуге болады. Және бұл палауды берілген кезде ащы бұрыш және бөдене жұмыртқасын қосып береміз. Тұрғындарға таныстырылған Шымкент шайы мен кондитерлік тәттілер тегін үлестіріліп жатыр. Ас болсын. Рахмет, Наурыз құтты болсын. Тағамнан дәм татып, оның таныстырылуын тамашалаған тұрғындар концерттік бағдарламаны қызықтап, би билеп, мәре сәре күйге бөленді. Фестивальде дәмді және жылдам әзірленетін фастфуд өнімдері де ұсынылды. Көп рахмет. Бұл жеңіл астың дайындалу технологиясы ерекше дейді аспаздар. Жалпы бөлкесінен еті көбірек келетін бургерді басқа қайдан көруге болады. Алайда Наурыз көже бұл фестивальдің басты тағамы ретінде ерекшеленіп тұр. Жеті түрлі дәмді дақыл қосылып, қазақ дастарханының молшылығын аңғартатын астан тұрғындар дәмін көріп жатыр. Келген қонақтардың барлығына жететіндей етіп дайындаған аспаздар кезекпен үлестіріп жатыр. Виктор, Наурыз көже туралы айтып берші, тұрғындардың пікірінше сенің көжең ең дәмді деп жатыр. Мен көжеме құрт емес, айран емес, сүзбе кіреді. Оның ішінде 7 емес, 9 ингредиент бар. Қазы, сүрілген ет, жая. Оны мен 15 жылда үйреніп, әр поварлардан жақсы нәрселерді алып, осыған қостым. Бүгінгі дәм-дәстүр жәрмеңкесіне көп адам келіп тұр. Біз енді осы көжені тағы дайындаймыз ау деймін. Тағамның көптігі сонша ауыз тиіп дәм татып жүріп тойып қаласың. Ерекше мәзірдің дайындалу жолын тұрғындары қойын дәптеріне түртіп алып, дәмді астың бар құпиясын біліп алуға құмартып жүр. Ұйымдастырушылар екі күнге созылатын жәрмеңке арқылы гастрономиялық туризм түсінігін қалыптастырып, қала қонақтарының назарын аудартқылары келеді. Үздік тағамды жаңдегі айқындайтын кезде өздерінің критерийлері бар. Тамақтың жаңдегі бір температурада болуы, сосын жаңдегі оны қалай жаңағы әзірлеп алып келді, сосын оның дәмі, сосын оның экологиялық тағамдарды қолдануы, сосын
барынша жергілікті тағамдарды қолдану деген сияқты сондай критерийлер бар. Сондай критерийлермен өздері бағалайтын болады. Жәрмеңкеге төрелік өтетін қазыларға артылған жүк ауыр. Себебі кімнің бағы жанып, қай тағамның бәсі биік болғанын анықтау оңайға соқпайды. Ұйымдастырушылар алдағы уақытта қаладағы барлық мейрамхананың мәзірі жаңарып, тәтті тағам түрімен толығатынына сенім білдіріп отыр. Шымкенттен Нұрсұлтан Мұхамеджан, Самат Нағашбекұлы, Нұрмахан Бекмұратов, Хабар 24. Ал Ақмола облысында Наурыз мейрамына орай мыңнан асам іс-шара өтеді. Олардың алды 14-ші Наурызда басталса, соңы ертең аяқталады. Ал бүгін Көкшетауда көктем мерекесі ауқымды көлемде тойланып жатыр. Орталықтағы қос бірдей алаң мейрамға сай безендірілген. Көкше жұртының мерекелік көңіл күйін осы өңірдегі тілшіміз Дамир Берікұлы жеткізеді. Көкшеге көктем кеш келеді, ал биылғы Наурыз айы тіпті суық. Бірақ бұл екі жыл қатарынан карантиннен көз ашпаған көпшілікке кедергі бола алмады. Күн райының қолайсыздығына қарамастан орталықтағы мынау Абылай хан және тәуелсіздік алаңдарына жиналған халықтың қарасы қалың әрі көңіл күйі көтеріңкі. Бәрінің де бұқаралық іс-шараларды сағынып қалғаны көрініп тұр. Ал міне бүгінгі күні өте қуаныштымыз. Көптен бері көрінбеген Наурызымызды көріп қуанып жатырмыз. Жасасын Қазақстан! Сағынып қалдыңыздар ма? Сағынып қалдық. Өте күшті болып жатыр. Бәрі жақсы. Амандық болсын, саулық болсын. Ұлыстың ұлы күні құтты болсын. Құт береке әкелсін елімізге бәрі. Тыныштық, бақытты болсын еліміз. Мынау көптен сағынған бұл ұлы той ғой. Екі жыл енді өздеріңіз білесіздер, мұндай жағдайлар болды. Бірақ енді осымен жақсылыққа жақсылық ұласа берсін. Күн суық болса да халықтың көңіл күйі жақсы. Екі жыл енді Наурызды көрмеген халық қазір күннің суығына қарамай осындай тойларға шығып жатыр. Ал орталыққа келген халық мынадай қызықтарды тамашалауға мүмкіндік алды. Ол ең алдымен концерттік бағдарлама, онан соң көпшілік назарына 8 эпизодтан тұратын ұлыстың ұлы күні Наурыз мейрамы атты театрландырылған қойылым ұсынылды. Оларға бас аяғы 300-ден астам өнерпаз қатысты. Ассалаумағалейкум! Халқым, елім, жерім менің. Ал Абылай хан алаңында 10 шақты киіз үй тігіліп, ұлттық тағамдар мен қолөнер бұйымдардың көрмесі ұйымдастырылды. Сондай-ақ мұнда алтыбақан мен балалар ойын алаңқайы да бар. Одан бөлек күрес, арқан тартыс, қой көтеру секілді ұлттық ойындарда да осы жерден тамашалауға болады. Ал ең бастысы мерекенің негізгі дәмі Наурыз көжені осардан таба аласыз. Жеті түрлі тағамнан жасап, молшылық болсын, береке болсын деп ниет еткен. Ал белгілі себептермен орталық алаңға жете алмаған қаланың шеткі аудандарындағы тұрғындар үшін көшпелі концерттік бағдарламалар ұйымдастырылды. Айта кету керек, дәл осындай іс-шаралар кешелі бері аудан ауылдарда да өткізіліп жатыр. Дамир Берікұлы, Виктор Полянный, Евгений Шинкаренко, Көкшетаудан, Хабар 24. Өскеменде шала туған балаларға жүннен жасалған бұйымдардың көмегімен күтім жасау қолға алынды. Ерілген жіптен тоқылған киімдер шақалақты жылтумен қатар олардың еркін тыныс алуына да оң әсер етеді. Қаладағы тоқымашылар клубының мүшелері ана мен бала орталығына ай сайын осындай 30 шақты жиынтық сыйлайды. Нәрестелерге оның қандай пайдасы бар? Толығырақ осы өңірдегі тілшіміз тарқатып айтып берсін. Көне қолөнер, дәстүрлі шикізат және заманауи медицина. Өскемендегі 28 ілмек клубы осының бәрін бір арнаға тоғыстырып, ана мен бала орталығына қолдау көрсетеді. Гүлиям Таңбаева тоқымашылар клубына 2015 жылы келіпті. Немерелерімнің дүниеге келуін асыға күттім. Құдай тілеуімді беріп, осы күнге дейін 5 немере сүйдім. Олар да табиғи жүннен жасалған бұйымдарды жақсы көреді. Сондықтан тоқыма тоқу менің сүйіп істейтін кәсібіме айналып кетті, дейді ол. Бұл бар ғой, қазақтарда бұрыннан бар нәрсе. Менің өзім шешем 7 айлық болып туыпты да, кезінде кәдімгідей атамның тымағына салып өсіріпті менің шешем. Сол ескіден келе жатқан өте пайдалы, өйткені шала туған балалар дәрігерлердің айтуы бойынша олар даже демалғанды ұмытып кетеді дейді. Ал мынау 100% жүннен тоқылған нәрсе болғандықтан ол рецепторларға әсер етеді да. Табиғи жүн нәрестенің терісін тітіркендіріп, жүйке рецепторларына оң әсер етеді. Дәрігерлердің айтуынша оның пайдасы өте зор. Тоқылған киімдер балалардың қан айналым жүйесін тітіркендіреді, баланың тыныс алу жүйесін тітіркендіреді. Олар шала туған балалар демалуды ұмытып кетуі мүмкін. Сол кезде осы тоқылған киімдер
тиркендирүү аркылы балалардын тыныс алуун жетилдирип отурады. Жүндөн токулган кийимдер жылууда өтө жакшы сактайды. Көбүнө салмагы бир келге де жетпейтин шала тууган шакалак үчүн бул өтө маңызды. Өйткөнү жаңа тууган нарестенин тер асты майы болмайды. По статистике в нашем городе рождается. Статистика боюнча биздин каламызда 400ге жуук шакалактын салмагы өтө төмөн болуп туулат. Клуб мүчөлөрүнүн колунан чыккан буюмдар өз жылуун боюнда сактай алмайтын осындай нарестелерге арналган. Кошумча жылуу алуу аркылуу алар энергиясын өзге кырынан жетелөөгө жумсайды. Оксана Матвеева клубтун белсендүү мүчөлөрүнүн бири. Ол азыр өзүнүн 100-чү жыйынтыгын әзірлеу үстінде. Нас пригласили. Орталыққа арнай шақырған соң тағы құрғол келе алмадық. Ішіне кіргізіп нәрестелерді көрсетті. Біз тоқыған киімдерді кигізіп қойыпты. Көріп, көзі қуанып, көңілім марқайып қалды. Шынымды айтайын, тамаша әсер алып шықтым. Енді тоқыма тоқуды үдете түсем бе деймін. Жиынтық құрамында бас киім, шұлық, күртеше, жөргек, тіпті нәрестені психологиялық тұрғыдан тыныштандыруға арналған ойыншық 8 аяқта бар. Іште жатқанда анасының кіндігін ұстап жатады ғой. Сол үшін осындай ойыншықтар жасап әкеледі. Бұл да өте баланың психоэмоционал дамуына жақсы әсерін тигізеді. Орталыққа қолдау көрсеткісі келетін тұрғындардың клуб мүшелеріне иірілген жіп алып беруіне болады. Оның бір орамасы 1000 теңгедей ғана тұрады. Жалпы тоқымашылар қандай көмекті де қуана қабылдайтынын айтып отыр. Ардақ Айбарұлы, Әнел Есенбердина, Жігер Бабақанов, Хабар 24, Өскеменнен. Жаханнан бірер ақпар, Қытайда China Eastern әуе компаниясына тиесілі Boeing 737 ұшағы апатқа ұшырады. Жергілікті ақпарат құралдарының хабарлауынша 133 жолаушысы бар лайнер Куньминнен шығып Гонжоуға бағытталған. Қазір іздеу құтқару операциясы жүріп жатыр. Әзірге қаза болғандар туралы ақпарат жоқ. Ресей әскері қоршауға алған Мариупольде шайқас жүріп жатыр. Бұл туралы Донецк басшысы Павел Кириленко мәлімдеді. Оның айтуынша, ұрыс қаланың ішіне ауған. Қаза тапқандар туралы нақты ақпарат жоқ. Ресей күштері қаланы қорғап тұрған украиналық сарбаздарға қаруларын тастап, гуманитарлық дәліздермен шаһарды тастап шығуды ұсынған. Бірақ билік Украина күштері қаланы тастап кетпейтінін мәлімдеген. Естеріңізге сала кетейік, Ресей күштері Мариуполь қаласын наурыздың бірінен бастап қоршауға алып, шабуылдап жатыр. Жергілікті биліктің айтуынша, шаһардағы тұрғын үйлердің 90% қирап бүлінген. Қаланы шабуылдап, әуемен зембіректерден атқылау жалғасып жатыр. Қазір шайқас шаһардың ішіне ойысқан. Қақтығыстан бейбіт тұрғындар мен оларды эвакуациялаумен айналысып жүрген адамдар жапа шегіп жатыр. Ал Ресей күштері басып алған Херсон қаласында жергілікті халықтың басқыншылыққа қарсы наразылық шерулері жалғасып жатыр. Кеше шаһар тұрғындары тағы көшеге шығып, үйлеріңе қайтыңдар деп айғайлап, ресейлік әскерлердің көліктерін өткізбей қойды. Айта кетейік, Ресей күштері Херсон қаласын наурыздың бірінде бақылауына алған. Жаңа Зеландия Украинаға көмек ретінде 3,5 миллион ақш долларын бөледі. Бұл туралы осы елдің премьер-министрі Жасинда Ардерн хабарлады. Оның айтуынша, қаржы қару-жарақ сатып алу үшін жұмсалады. Бұдан бөлек Украинаға қорғаныс снарядтары да жөнелтіледі. Айта кетейік, Жаңа Зеландия бұған дейін Ресейге қарсы бірқатар санкциялардың тізімін мақұлдаған. Біз Украинаға көмек көрсету мақсатында қосымша 3,5 миллион ақш долларын бөлмекпіз. Аймақта атыс шабыс әлде жалғасып жатыр. Қазір елге жанармай, азық-түлік пен дәрі-дәрмек ауадай қажет. Украинаның қарулы күштеріне де қолдау көрсетеміз деп шештік. Аймаққа бронды кеудешелер, әскери дулыға мен өзге де қажетті заттар жөнелтіледі. Құрметті көрермендер, әзірге айтарымыз осы. Назарларыңызға рахмет.